үйдегі жиһазды бүлдірген кім? Тынымсыз үріп, көршілердің мазасын алғанша. Егер де үй жануарыңыз тіліңізді алмаса, арнайы маманнан кеңес сұрап көрелік. Ит керек, ит керек деп көбін алады квартирге үйдің ішіне. Сосын ұстай алмайды, ол итке уақыт бөлу керек, ол итке дұрыс уақыт бөле алмайды. Ең бірінші мысалы жаңағы кішкентай кезінде ғой, күшік кезінен бастап, мысалы бір 2 жасқа дейін мен мысалы көбін айтамын таныстарыма, 2-3 жасқа дейін көрі бұл қазір сенің қанды ішеді деймін бұл ит. Определенно ананы жыртады, тістейді, сындырады, қырады, үзеді, үйтеді, бүйтеді. Одан кейін 2-3 жастан кейін уже определенно бір уақытына келеді, уже бір айтам, былай адам сияқты бір 25-30-ға келген адам жас сияқты болады да уже түсінеді айтқанымды. Кішкентай балаға мысалы сен былай істеме, былай істеме десең, ол сені тыңдайды ғой. Адам да мысалы тыңдайды ғой бір бірін, сен былай істеме, сен былай істеме десең, ол істемейді. Итті сол үшін үйрету керек та. Итті 4-6 айлық кезінен тәрбиелей бастау қажет. Себебі олар осы уақытта икемді келеді. Көбіне итке арналған оқыту курстары қарапайым командаларға үйретуге немесе қорғауға, яғни күзетуге бағытталған болып бөлінеді. Жалпы күшіктің тез үйренуі тұқымына байланысты. Әр қайсысына жеке оқыту тәсілдерін қолдану қажет. Когда наши собаки? Күшігімді далада серуендеп жүргенде басқаларға үріп, немесе басқалай кесірін тигізбеу үшін арнайы тәрбиелеу орталығына бердім. Далада адамдарға қарап үрмейді. Керісінше әрдайым көңілді жүреді. Барлығымызды тыңдайтын болды. Біздің айтқан әр бұйрығымызды орындайды. Нәтижесін бірден байқадық. Я бы посоветовала, что в первую очередь, конечно... Біріншіден үй жануарларыңызды тәрбиелегіңіз келсе, жаттықтыру материалын оқып, меңгергеніңіз абзал. Қандай жаттығу түрлері барын біліп алыңыз. Содан кейін итіңізді түсінуге тырысыңыз. Оның қажеттілігін білсеңіз, жаттығу оңай болады. Мысалы, менің итім тамақты жақсы көреді. Ал кейбір күшіктер ойыншыққа қызығады. Оларды ойын арқылы тәрбиелеу керек. Могут проходить через какие-то игры. Үйшігінде жатқан не дала безіп жүрген кішкентай ғана 4 аяқты досыңыз бір нәрсені білдіріп, түрлі қылық көрсетуі мүмкін. Бұзық итіңізді тәрбиелетіңіз. Әр үй жануары сіздің жауапкершілігіңізде екендігін ұмытпағайсыз.